Siz жылдам автобанмен үйге келдіңіз. Есікті жауып жайлы үйіңізге кірдіңіз. Ертең сіз қашықтағы станциядан темір жолмен келетін қонақтарыңызды күтесіз. Ал дүйсенбі күні әдеттегідей балаларыңызды мектепке апарасыз. Үйлер, жолдар, темір жолдар, станциялар мен мектептер. Осының барлығы сіздің мекенде ортаңыз. Сіздің жайлылық аумағыңыз. Сіздің әлеміңіз. Мекенде ортасы. VI Group'тен махаббатпен. Бізді қоршайтын әлем сондай қарапайым және үйреншікті. Осы жолдардың бойымен 100 рет өтеміз. Осы есіктерге 1000 рет кіреміз және шығамыз. 10 шақты рет пойызға отырып, ешбір нәрсені ойланбай-ақ алыс жолға шығамыз. Өз шындығыңды жасау қалай екен? VI Group'тің пікірінше, бұл тамаша. Бүгін компания 2 холдингтен және 12 дивизионнан тұрады. Және мыңдаған адамдар үшін тұрғын үйлерді салады. Жанабіл Байжігітов құрылыс саласында 20 жылда еңбек етіп жүр. Оның 10 жылы BI Group компаниясында өтті. Өз мамандығымды жақсы көремін, сондықтан осы жерде жұмыс істеймін. Қазір мектепті салып жатырмыз. Адамдарға пайда және бақыт әкелуден жақсы нәрсе бар ма? Қостанай қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің құрылысын өндірісті құрылыс дивизионы жүргізуде. Бұл білім беру мекемесінің физикалық, математикалық бейімі бар және 720 оқушыға есептелген. Бұл мәжіліс залы, ал ана жерде сынып бөлмелері. Оқушылардың жайлылығы үшін бар күшімізді салып жатырмыз. Қыркүйектің бірі күні оқу басталады. Дивизион Астана мен Өскемен қалаларында тағы да 2 мектепті салып жатыр. Бүгін өндірістік дивизион 10-ға жуық жобаларды жүзеге асырды. Мектептерді салу маңызды стратегиялық жобалардың бірі. Біз дивизионның жобаларының маңыздылығын түсінеміз, сондықтан олардың жоғары деңгейде жүзеге асырылуына тырысамыз. Арқалық-Шұбаркөл жобасында жұмыстар қызу үстінде. Мұнда бөтен адамдар жоқ. Жылдам қарқынды сақтау үшін мамандықтың нағыз патриоты болу керек. Қиын болатын жағдайлар болады, олсыз болмайды. Бірақ біраз уақыттан кейін жолдарымыздың бойымен Қазақстан мен Ресейді байланыстыратын пойыздардың жүре бастауын түсінудің жоғары құны бар. Арқалық-Шұбаркөл жобасы жақында аяқталады. Өткен жылдың 1990-ында мұнда жұмыстар басталды. Биыл аумақтық өндірісті құрылыс дивизионы осы нысанда барлық инфрақұрылыммен іске тапсыруда жоспарлап отыр. Станциялардың, көпірлердің және жол құбырларының құрылысы, жол төсемін салу, су өткізуші құбырларды жинау осының барлығы біздің дивизионымызбен Арқалық-Шұбаркөл жобасы аясында сәтті жүзеге асырылды. Мен осындай орасан күрделі жобада қатысқаныма және Қазақстанның ең ірі холдингін өкілдік етуге қуаныштымын. Шалқар бейнеу мемлекеттік деңгейдегі тағы бір ірі ауқымды жоба өз аяқталуына жақындауда. Жобалық жұмыстар инфрақұрылымдық құрылыс дивизионымен жүргізілуде. Баяғыдан бері тұрып жатқан адамдардың айтуынша, соншама көп жұмысшыларды және құрылыс техникасын олар ешқашан осы жерде көрмеді. Бір жылдың ішінде қандай өзгерістер жасалғанын өзіңіз көріп тұрсыз. Осы жерде шөл болған, қазір мұнда станциялар және темір жол салынған. Барлығы адамдар үшін, олардың бақытта өмір сүру үшін жасалды. Осы жерде Тасай станциясы салынады. Жылдар өткен сайын құрылысшылар үйлерді де, мектепті де, балабақшаны да көтереді. Біз жартылай шөлдің күрделі климаттық жағдайларында дамыған инфрақұрылымы бар темір жолды салуға қол жеткіздік. Бірақ дивизион табысқа осымен мастанбайды. Келешекте жаңа, маңызды жоба құрғақ порт жобасы. Оның құрылысы Қытаймен шекарада басталған. Терминал Харгос шығыс қақпа бос экономикалық аймақта орналасады. Құрғақ порт Қазақстанның маңызды логистикалық жеріне айналады. Аймақтық жол құрылысы дивизионның да зор жоспарлары бар. Павлодар қаласының батыс айналма жолы және омбы Павлодар көлік жолдарында қазір ыстық кез. Ыстық та жаңбыр да жобаларды уақытында аяқтау үшін кедергі бола алмайды. Менің міндетім жер төсемін тегістеу. Бар күшімізді салып жұмыс істейміз. Ел және халық үшін маңызды болып табылатын жолды салып жүрміз.
дивизионның жобалық картасын құрақ көрпемен салыстыруға болады. Шағын жол бөліктері елдің көлік жүйесін құрайды. Адамдар үлкен не кіші жол деген жоқ деп атайды. Қозғалуымыз тәуелді болатын құрылыс қана бар. Дивизионымыздың қызметкерлерінің еңбектерінің нәтижесі облыстар мен аудандардың арасында байланысты қамтамасыздандырады. Республикалық жол құрылысы дивизионының Ертіс өзені арқылы көпірлі өтпе жолы нысанында жұмыс үздіксіз жүргізілуде. Құрылымның ұзақтығы 12 шақырымға дейін жетеді. Бұл өтпе жол Астана, Павлодар, Өскемен 4 жолды автобанның бір бөлігіне айналады және Қазақстанның орталық бөлігін және Ресейдің көршілес аумақтарын байланыстырады. Бұрғылау машиналары 20 метрге дейін тереңдікке жерді тесіп өтеді. Бұрғылау барысында жерасты суын тартып шығарамыз. Бұл күрделі әрі тиімді технология. Бүкіл өтпе жолдың беріктігі осы технологияға байланысты болады. Дивизионның пікірінше, 2015 жылдың 90 айында аумақтың тұрғындары мен қонақтары жаңа көпірдің бойымен өте алады. Бұл нысан республиканың көлік инфрақұрылымын дамыту бойынша бағдарламаға енгізілген. Тек биыл ғана 10-ға жуық ірі жол жобалары жүзеге асырылған. Көпірлі өтпе жолының құрылысының басты құрылыс элементтерінің бірі бетон. Сондықтан осы нысанның жанында жарты айдың ішінде бетон зауыты салынды. Бетон зауыты сіздің жобаңыз үшін арнайы салынған. Бүгін ол бетон бұйымдарын жасау үшін қажетті барлық құрал жабдықпен жабдықталған. Бейгрупп компаниясының өндірістік блогы маңызды стратегиялық рөл атқарады. Компанияның өнімі өз холдингтарының ғана емес, сонымен қатар отандық құрылыс нарығының басқа кәсіпорындардың қажеттіліктерін қанағаттандырады. Басты қызмет бағыты азаматтық құрылыссыз компанияның табыстылығы ондай жоғары болмаушы еді. Асылтау тұрғын үй кешенінің жаңа қоныстанушылары жұмысқа дайындалуда. Жаңа кіреберістерде жаңа сырланған бояудың иісі әлі сезіліп тұр. Осы кешенде пәтер сатып алғанымызға бақыттымыз. Тамаша үй, сапалы әрі уақытында салынған. Көп қабатты тұрғын үй кешені Алматы дивизионының құрылысшылары үшін тұрғындардың бағыты ең жоғарысы. Азаматтық құрылыстан басқа дивизион көлік орталықтары және әуе парктері сияқты нысандардың құрылысымен айналысады. Көп қабатты немесе өндірістік ғимараттардың құрылысы болсын, құрылысшылар бір қарапайым ережені сақтайды. Біз дивизионмен жүргізілетін жұмыстар клиенттеріміздің тек оң пікірлерін табу үшін тырысамыз. Қала сыртында орналасқан үйден артық нәрсе бар ма? Тек қана BI Group компаниясымен салынған қала сыртындағы үйлер ғана. Компаниямен салынған коттедж қалашықтары жарнаманы қажет етпейді. Олардың өзінің мыңдаған табынушылары бар. Жеке тұрғын үй құрылысы сегментінде жетекші жайғасымдарымызға қарамастан, біз клиенттеріміздің сұранысын толық түрде қанағаттандыру үшін әрқашан жаңа құрылыс тәсілдерін іздейміз. Биыл жеке тұрғын үй құрылысы дивизионының мұндай тәсілдерінің бірі СИП технологияларды қолдану болған. Апробация сәтті өтті. 19 күн ішінде СИП панельдерден салынған үй клиенттердің арасында жоғары сұранысқа ие болды. СИП панельдерден салынған үй үнемді, экологиялық таза, жылы, сапалы әрі тез. Мұндай технология компанияның Barovoy Country Club жаңа жобасының құрылысында қолданылуда. Бұл жоба аз қабатты тұрғын үй құрылысы дивизионы мен Щучинск Barovoy шипажай аумағында жүзеге асырылуда. Біздің дивизионымыз коттедж алқаптарын, көп қабатты және аз қабатты клубты кешенді салады. Әмбебап біздің артықшылығымыз. Бұл бақыт мекені. Соңғы уақытта компания нысандардың сапасын жақсартып үлкен жұмыс ауқымын орындады. Пайдалануға тапсырылған тұрғын үйлердің сыртқы түрі де өзгертілді. Корпоративтік стандарттар көп қабатты тұрғын үй кешені Астана дивизионымен енгізілген. Біздің дивизионымыз эконом, комфорт және бизнес класты тұрғын үйлерді салады. Дегенмен құрылыс сапасы мен тәсілдері тұрғысынан премиум тұрғын үй сегментінен кем емеспіз.
BI Group компаниясымен салынган үйлер басқалардан өзгеше. Эконом және комфорт класс үйлердің кіреберістері сапалы әрленуі мен шығармашылық соғуы мен қуантады. Ақбұлақ таун тұрғын үй кешені. Бірінші үйді жақында ғана тапсырдық. Мұнда біздің қалыпты қоғамдық және лифт аумақтардың қандай екенін көре аласыз. Компанияның жобалардың өзіне деген тәсілдемесі өзгерді. Бүгін жылжымалы мүлік нарығында жаңа үлгідегі тұрғын үй кешендерін көп қабатты тұрғын үй кешені премиум дивизионы ұсынады. Біздің барлық жобаларымыз клиенттеріміздің қажеттіліктері мен талғамдарын қанағаттандыруға бағытталған. Париж, Милан және британдық еуропалық триадасы бірыңғай тұру аумағының үндестігін ұсынса, Viva Plaza тұрғын үй кешені кеңістікті басқару мүмкіндігін береді. Viva Plaza тұрғын үй кешенінде пәтерлер соңғы әрлеумен, кірістірілген жиһазбен, тұрмыстық техникамен және қашықтан басқарумен, ақылды үй функцияларының пакетімен тапсырылады. Жүзеге асырылған және жоспарланған жобалар BI Group компаниясы жөнінде заман талабынан қалмай ілесіп жүретін компания ретінде айтуға мүмкіндік береді. Экспо 2017 көрмесінің нысандарының құрылысында қатысу осыны дәлелдейді. Жасыл орам олардың бірі. Жобаның ерекшеліктері жаңа экологиялық және қуатты үнемдейтін технологиялар. BI Group компаниясы үшін ешбір құрылыс тым үлкен болып көрінбейді. Адамдар үшін ғажапты жасау үшін компанияның құрылысшылары уақыт пен табиғатпен күреседі. Оларды тек физика заңдары ғана шектейді, бірақ оларға да қарсылық көрсете алады. Жобалардың көптеген қатысушылары үшін BI Group немерелеріне айтатын әңгіме болып табылады. Компанияда 7000 адамдар жұмыс істейді. Ал ғимараттар бір түннің ішінде салынады. Бұл бақыт мекені.